Елбасының «Олы даланың жеті қыры» мақаласы ұлттық рухты асқақтатып, құндылықтарымызды қайта жаңғыртуға үлес қоспақ. Біздің рухани тамырымыз ата-бабадан мирас болып қалған салтымыз, тіліміз бен музыкамыз, әдебиетіміз бен ұлттық өнеріміз. Ақсайлық Тілек Мәуленов төл өнеріміздің жандануына үлесін қосып жүрген жан. Жуырда шебер арнайы оқу орталығын ашып, мектеп оқушыларына өз кәсібін үйрете бастады. Бүгінде өнерге бейім талантты жастардың қарасы қалын. Соның ішінде ұлттық өнерге деген қызығушылық жоғары. Мәселен, Ақсайдағы номер 3-ші орта мектебінің мұғалімі Тілек Мәуленов 5 жылдан бері домбыра, қобыз жасаумен айналысады. Осыған дейін 100-ге жуық домбыра жасап үлгерген. Оның қолынан шыққан аспаптар өнер иелері мен музыка мамандарының жоғары бағасын алған. Өзі білгенін кейінгі буынға үйрету мақсатында ол жуырда оқу орталығын ашты. Ондағы мақсат бабалар дәстүрін жалғастырып, өскелең ұрпақты ұлттық кәсіпке баулу. Өзімнің бағдарламам бар, бір осы рухани жаңғыру бағытында қазір «Олы даланың жеті қыры» деген мақала шықты. Онда ішінде жылқыға байланысты, және атқа байланысты, атқа мінуге байланысты. Өзіміз ауылда өсіп, сол атқа мініп, мал бағып өскеннен кейін ат әбзелдерімен де сол мысалға қамшы тоқу, жүген және де сол ертұрман барлығын түгелге дерлік қамтымасақ та бірнеше түрмен сол айналысамыз ба деген ойымыз бар. Өнер мектебіне арнайы ат басын тіреген күйші Едіге Нәбиев пен шебер Сансызбай Ахметовтар көпшілікке домбыраның жасалу жолдарын айтып шеберлік сабағын өткізді. Мектеп оқушылары дәрісті ерекше ынта ықыласпен тыңдап, ұлттық аспап жасау ісіне құштарлық танытты. Біздер мына қазіргі заманға байланысты біздер ескі қазақтың салтын, өнерін ұмытпауымыз керек. Сол әуелде қазақтар өздері үйін өздері салды, жаңа киіз үйін өзінің киізін басты, жаңа алашасын тоқыды, үйін тұрғызды, домбырасын өз жасап алды, қобызын өз жасап алды, сыбызғысын өз жасап алды. Сол сияқты қазіргі заманда да балалар ұмытпасын кімнің кім екенін дегендей, қалай адам баяғы кезде өмір сүргенді сол бағытта мынау қуаныштымыз біздің ұлттық өнерді ашылып жатырғанда. Орталықта сәндік қолданбалы және кескіндеме өнеріне ағаш өңдеп зергерлік істе ұсталық пен ұлттық нақышта тоқып тігуді үйретеді. Айым Нұрғалиев, Александр Овчинник, Еламан Қазыбаев, Ақжайық арнасы.